Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Жадыра Жандарбек қызы. Тазалық сақтауды қалыптасқан тәртіптің бірі, қоғамдық орынды қасақана бүлдіріп, ластаушылар жауапкершілікке тартылатыны белгілі. Әр адам тұрмыстық қалдықтарды белгіленген орынға лақтыруы тиіс. Алайда бүгінде қала тұрғындары қолдарындағы сосын қалбырлар мен босаған тағам қаптарын тастайтын орын таппайтындарын айтып шағымданады. Себебі көше бойы мен аялдамаларда орнатылған арнайы қоқыс сауыттарының саны күрт сиреп кеткен. Толығырақ алдағы сюжетте. Сусындардың қалбыры мен босаған бөтелкелер және тәттілердің бос қорабын тұрғындар қоқыс сауыттарын кездестіргенше, қолдарына ұстап жүруге мәжбір. Өйткені қоқыс сауыттарын кей көшелерден табудың өзі оңай емес көрінеді. Астанада көше, әргім астановкіде автобустан түскеннен кейін бәрі лақтыра салса, онда көшенің бәрі ласқа шықпай ма? Қала бойынша вообще орны жоқ. Сондықтан адамдар дейтін мусорды көшеге әрбір жерге тастап кетіп жатыр. Бұдан бөлек аялдамалар маңында да арнайы сауыттар саны сиреп кетіпті. Қоғамдық көліктерден түсе сала мынадай жабдықталған аялдамалардың өзінен қоқыс сауыттарын таба алмай қалатындығымыз жасырын емес. Салдарынан тұрғындар, жолаушылар қолдарындағы билеттерін кез келген жерге тастай салатындығы жасырын емес. Оған басты себеп пластмассадан жасалған сауыттарға тұрғындардың сөндірілмеген темекі тұқылдарын тастауы дейді мамандар. Салдарынан жоғары қызудан қоқыстар жанып, сыртқы орабы балқып тесіліп қалған. Енді оларды ауыстыру жұмыстары жүріп жатыр екен. Саябақ түріндегі орналар сонымен қатар экотастан жасалған орналар және яғни біздерге биыл тағы да жаңадан енгізілген рыба осетр деген балық бекіре балығы деген орындар мен скамейкалардың түрлері орнатып жатыр. Бұл бағанағы айтып кеткен қаланы көркейту және бұрынғы ескірген немесе пластикалық орындарды ауыстыру мақсатында жүргізіліп жатқан жұмыстар. Көше бойында тынығуға арналған орындар мен орталық көшелерде бұл бағыттағы жұмыстар бірінші кезекпен атқарылатындығын естідік. Биыл жаңадан 200-ден астам қоқыс сауыттарын орнату жоспарланып отыр. Егер бұл жұмыс жоспар бойынша орындалмаса, таза қала деген шаһарымыздың атағына нұқсан келуі ықтимал. Эльмира Рахмешова, Айбола Жақыпбар, Александр Грабрев, ТДК Қырғығы, телеарнасы. Батыс Қазақстан облысының Ақжайық ауданында жанармай құю бекеті маңында тұрған көлік өртеніп кетті. Оқиға 20 қыркүйек күні кешкі сағат 6-лар шамасында тіркелген. Абырой болғанда қызыл жалын жанармай толы бекетке таралуына жол берілген жоқ. Дегенмен «Газель» маркалы көлік түгі қалмай жанып кетті. Алдын-ала болжам бойынша отын тұтануына техникадан шыққан ақау себеп болуы мүмкін. Қазір аталмыш факті бойынша тергеу амалдары жүріп жатыр. Ақжайық ауданында Қазмұнайгаз жанар жағармай құю станциясында «Газель» маркалы автокөлікті өртенген жөнінде хабарлама келіп түсті. Бірінші өрт сөндіру бөлімшелері оқиға орнына 18:29 келіп үлгерді. Жаңа өрт сөндірушілердің шұғыл іс-әрекет ету арқасында өрт жанар жағармай құю станциясына жалғаспады. Оқиға орнында ешкім зардап шекпеді. Өртті сөндіруге 3 техника және 12 адам жеке құрам тартылды. Кеден комитеті Қазақстанда бір терезе жүйесін енгізу арқылы бірнеше министрлік пен мекеменің функцияларын біріктіруде. Кеше сенаторлар Астана маңындағы кеден бекетін қарап осыған көз жеткізді. Шекара елдерді бөліп, өз нарығын реттеп тұруға мүмкіндік беретін жалғыз бөгет. Қазіргі уақытта Қазақстанның транзиттік көліктік әлеуетін жоғарылату, бизнесмендер үшін қолайлы жағдай туғызу, жемқорлық құқық бұзушылықты жоятын жаңа шешім әзірленіп жатыр. Әлемдік сауда ұйымының нұсқауына сәйкес кеденінен өткенде енді кәсіпкерлер бір терезе арқылы тексеріледі. Бұған дейін көптеген құжаттарды жинап табалдық тоздырмас үшін кәсіпкерлер кеден бекеттерінен жақын брокерлерге ақша төлеуге мәжбүр болатын. Шекарадағы кедергілердің кесірінен саудагерлер Қазақстаннан гөрі Қырғызстанда жұмыс істеуді қалайтын. Қазақстанда тексерушілер тым көп болғандықтан кәсіпкерлер пара беруге мәжбүр болған. Енді көлік мал дәрігері фитосанитарлық, санитарлы-эпидемиологиялық және автоқадағалау функциялары кеден органдарына берілді. Бизнес процестерді оңтайландыру нәтижесінде жасалатын іс-әрекеттердің саны қысқартылған. Жалпы кедендік рәсімде уақытында азаяды. Біз айтамыз ғой, бірыңғай терезе деген қағидамыз бар. Сонымен байланысты. Енді мынау сыртқы сауда байланыспен айналысатын адамдар келгенде, не компаниялар келгенде бір жерден ғана бәрі керекті өзінің қызметін алады, тапсырады. Ол мемлекет органдармен байланысты, не меншікті компаниялармен.
Хабарымызды жалғастырамыз. Қазіргі қолданылып жүрген әліпейіміз орыс дыбыстарымен араласып жекеткен жүйе. Қазақтың төл әліпейі емес, бұл тіл танушы ғалымдардың жанайқайы. Ал өзге тілден енген дыбыстардан тек латын әліпейіне көшу арқылығына арыла аламыз. Ел санасын бұғаудан босатып, төл әліпейімізге қайта оралып, ұлты санамыздың қайта жаңғыруына жол ашар латын ғарпіне көшу жолында қандай қиындықтар туындауы мүмкін? Арна тілшісі тарқатып берсін. Сонау 29-шы жылы бүкіл алаш қолданған латын әліпейіне оралу мәселесі бүгінде өзекті. Рухани жаңғыруда айтылған ұлттық кодты да, ұлттық тіл, діл мен мәдениет құрайтындығы анық. Ал күллі қазақтың қайтадан латын қарпіне оралуы, бөгде тілдің дыбыс таңбасынан арылған таза, қоспасыз дыбысқа оралу. Төл әріптеріміз осылайша ғана қазақ сөзінің үндесім әуезіне лайық әліпей үлгісінде дайындалмақ. Жаңа әліпейіміз толыққанды төл әліпей болмай отыр. Міне қазір ғалымдардың арасында үлкен даулы мәселе осы. Енді латын жазуына өтеміз бұл күн тәртібіне тұрған мәселе. Мәселе қалай өтеміз деп. Латын жазуына өткенде біз не өтеміз? Бәріміз даурығамыз. Ақпараттық кеңістікке жақындаймыз, түрк әлемімен бірлесеміз, шетелдегі қандастарымызбен жақсы байланысқа шығамыз, жаңа шетелдерден 5 миллиондай қазақ. Оның бәрі жарама мәселе. Оның екінші проблема. Басты проблема төл ұлттық әліпбиге қол жеткізу. Бізге бұндай мүмкіндік еш уақытта болған емес. Төл дыбысымыз бен латын әліпбиіне көшу мәселесі тек қазақтың ғана қамышын жей тіл танушы ғалымдар. Қазақтың 28 дыбысы кез келген кірме сөзді дыбыстауға әлеуеті жетеді. Сондықтан кірме сөздер де біздің дыбыс жүйемізге сай айтылуы тиіс. Филолог мамандардың діттеп көздегені де осыны халыққа жеткізу. Себебі дыбыс жүйемізге лайықталған әліпби даярлау ұлт мүддесі. У мен и бірде дауысты, бірде дауыссыз, бірде жуан, бірде жіңішке деген ешбір тілде жоқ, бізде заңдылықтар бар. Яғни тау десеміз уымыз дауыссыз, ту десеміз ұрысы уымыз дауысты деп. Шын мәнінде у дауыссыз. Ғалымдар арасында екі түрлі ереже жасау жөнінде пікірлер бар. Кірме сөздерге бөлек, төл сөздерге бөлек ереже жасақтау ешқандай тілде жоқ болғанымен осылай құрылған латын әліпбиі қазақ сөздерінің нағыз айшығын ашып ерекшелігін көрсететін әліпби болмақ. Ал оны жасақтауда қандай қиындықтар туып, нендей кедергілер болуы мүмкін? Қазақ тілінде қолданатын ә, ө, ө деген әріптердің латын әрпінде жазылады. Сосын жаңағы қазіргі таңда 25 латын әрпі, 22 латын әрпі жаңағы ұсынылса, соның қазіргі таңда бізде қосымша әріптерді қосқанда 30-дың үстінен шығуы, сосын адамдардың есімі негізгі бір тақырыпта жазылғанда сөздердің созылмалы түрде айтылуы деген бағыттарды. Осы мақсаттарды тиімді қолдану. Тәуелсіздік нәтижесінде қол жеткізген бұл шешімді жүзеге асыруға жергілікті тілтанушылар белсене кірісіп кеткен. Бірте-бірте қабылданатын латын әліпбиінің әзірленуіне бүгінде жүрегі қазақ деп соғар әр қазақстандық өз үлесін қоса алады. Қуанар Мұсағалиева, Мирболат Жагипбаров, Александр Грабаров, Тедекахар, Екатеринаса. Еліміздің түкпір-түкпірінде Қазақстан Республикасы халықтарының тілдер күні кеңінен аталуды. Аталмыш шаралар легі шаһарымызда да жалғасын тауып жатыр. Ақжол Қазақстан Демократиялық партиясы мен қаламыздағы дарынды балаларға арналған нөмірі 8-ші мектебімен бірлесе отырып, арнайы тілдер күніне орай салтанатты шараны ұйымдастырған болатын. Осынау шараның алға қойған мақсаты өскелең ұрпақтың бойына адамгершілік, патриоттылық қасиеттерін дамыту. Мемлекеттік тілдің басым бағыттарын айқындау болып табылады. Жас ұрпақтың ұйымдастыран шарасы туралы толығырақ арна тілшісі жалғастырып берсін. Бүгін 22-ші қыркүйек Қазақстан Республикасы халықтарының тілдері күні. Осыдан тура 28 жыл бұрын 1989 жылы 22-ші қыркүйекте тіл туралы заң қабылданған болатын. Тіл қай ұлтта, елде болмасын, әрқашан қастерлі де құдіретті. Ол әрбір адамға ана үстімен беріліп қалыптасады. Тіл әрбір елдің жаны. Аталмыш мереке еліміздің барлық аумағында түрлі шаралармен тойланып жатыр. Тілдер күнін шаһарымызда орын тепкен дарынды балаларға арналған нөмір 8-ші мектептің қабырғасында кеңінен де аталып өтілген еді. Аталмыш білім ордасының барлық сыныбында мерекеге орай ашық сабақтар легі оздырылған еді. Аталмыш игі шара Ақжол Қазақстан Демократиялық партиясымен бірге ұйымдастырылған. Западно-Казахстанский областной филиал Демократической партии. Ақжол Қазақстан Демократиялық партиясы мен дарынды балаларға арналған 8-ші мектептің педагогтарымен бірге өскелең ұрпақтың бойына отансүйгіштік пен мемлекеттік тілдің қадір қасиетін жастардың бойына дарыту мақсатында осы шараны ұйымдастырып отырмыз. Шараның алатын орны ерекше, себебі үш тілді қатар меңгеріп өз ойын еркін жеткізе алатын ұрпақты тәрбиелеу бұл заман талабы.
Тіл ол атабамыздан келе жатқан бізге қалған мұра. Еліміздің бейіттігі мен елдігін көрсететін өнер екені бәрімізге мәлім. 1989 жылдың 22 қыркүйегінен бастап Қазақстан халық тілдері күні болып бекітілген болатын. Осы күн осыған орай бүгінгі таңда мектебімізде Ақжол партиясымен бірлескен түрде тіл мерекесі, ел мерекесі атты іс-шара өтіп жатыр. Ашық сабақтар мектептің барлық сыныбында оздырылды. Мектептің педагогтары сабақ процесін жаңартылған білім мазмұнының талабына сай жоспарлаған. Шара барысында оқушылардың баршасы үш тілде берілген тапсырмаларды орындап, өз ойларын ортаға салды. 22 сентября день языков. Қазақстан Республикасы халықтарының тілі мерекесімен құттықтаймын. Тіл баршамыздың қатынас құралымыз ғой. Қазіргі таңда біздер мектебімізде еліміздің барлық аумағында қолдау тапқан үш тілді қатар меңгерудеміз. Білім ордасында мемлекеттік тілдің мәртебесін асқақтату үшін қолға алынып жатқан игі шаралар алдағы уақытта жалғасын таппақ. Ажар Хамитбай, Болат Шағыппар, Рустам Жумашев, ТДК Грека, телеарнасы. Батыс өңірінде биылғы жылдың тек 8 айының өзінде 91 жемқорлық құқық бұзушылық фактілері анықталған. Ал оның 32-сі паралы істері. Осылайша қылмыстық істер бойынша шығын саны 112 миллион теңгені орап, бүгінде оның тек 34 миллионы ғана өтелген. Басқарма мамандарының айтуынша жемқорлық істерінің көбі әкімдік пен оның бөлімдерінде орналған көрінеді. Сөйтіп осы салада анықталған 50 қылмыс бойынша 9 қылмыскер жауапкершілікке тартылыпты. Аталмыш фактілердің қоғамда жиі кездесетіндігі жасырын емес. Өскелең ұрпақты жемқорлыққа қарсы күреске баулып, нөлдік төзімділік мәдениетін қалыптастыру мақсатында Ұлттық бюро департаментінде ашық есік күні өтті. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл Ұлттық бюросының Батыс Қазақстан облысы бойынша департамент алғаш рет сыбайлас жемқорлыққа қарсы жастардың арасында көзқарас қалыптастыру және соларға сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес бағытында жұмыстардың атқарылып жатқан жұмыстар жөнінде бағыттарды көрсету мақсатында алғаш рет ашық есік күндері ұйымдастырылып отыр. Енді бұл кездесуге осы облысымыздағы барлық жоғары оқу орындарының студенттері, орта арнайы оқу орындарының студенттері қатысып отыр. Ақжайық футболшылары ерледі. Осымен үшінші рет қатарынан жерлестеріміз жеңістің туын желбіретті. Бұл жолғы қарсыласы Атырау аяқ допшылары. Бір ғана ұпай шешуші рөл атқарғаннан ойыннан соң оралды команда турнир кесесінде 29 ұпаймен 7-ші орынға көтерілді. Ел чемпионатының премьер-лига саясындағы матч Ақжайықтың өз алаңында өтті. Ойындағы жалғыз шешуші голдың авторы Ақжайық шабуылшысы Юрий Перцух атанды. 77-ші минутта есеп ашылып, матч 1-0 ұпайымен жерлестеріміздің жеңісімен аяқталды. Біздің командамыз мықтылық таныта білді. Ойын тактикалық күреске толы болды. Мен жігіттерге бұрыннан да біздің сәтті мектептеріміз алда деп айтқан болатын. Мінекей солар орындалды. Енді босаңсуға болмайды. Келесі ойын иек астында. Ақжайық үшін бұл үшінші рет қатарынан тіркелген жеңіс. Қазір еншісіндегі ұпайы 29-ға жетіп қайсарымен теңесті. Қонағымыз Атырау футболшылар үшін ойын кезекті сәтсіздіктердің бірі болды. Ойын негізі тең болды. Ойын жағынан да, уақыт жағынан да тең келе жатырдық. Бірақ біз қателестік, ал Ақжайық озық шықты. Ойын екі тарапқа да оңайға тимегені анық. Нәтижесінде Ақжайық өзінің сәтті мезеттерін жүзеге асыра білді. Келесі кездесуді Ақжайық 24-ші қыркүйекте өткізеді. Өз алаңында қарсыласы қарағандылық Шахтерға қарсы өнер көрсетпек. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Гравриев, ТДК Қырғайка, телеарнасы. Құрметті көрермендер, күндізгі жаңалықтар легі осындай болды. Алда орыс тіліндегі жаңалықтар топтамасы студияда Сергей Уланов. Спасибо, Жадыра. Уважаемые телезрители, в прямом эфире телеканала ТДК 42 дневной выпуск новостей. В студии Сергей Уланов. Здравствуйте. Уральск по праву называют одним из самых чистых городов Казахстана. В этом заслуга каждого его жителя. Но в последнее время уральцы стали обращать внимание на то, что по городу не везде имеются урны, что доставляет определенные неудобства. Мы решили выяснить, какая работа коммунальными службами проводится для решения этой проблемы. Урны – это неотъемлемый атрибут в обеспечении чистоты на улицах города. Казалось бы, что места для сбора мусора должны быть буквально на каждом углу. Но жители Уральска выражают недовольство, что им в некоторых случаях приходится складировать фантики от конфеты и шоколадок себе в карман или сумку. На проспекте нет урны, на остановку выходишь, даже билетик некуда выкинуть. Хотелось бы, чтобы урны появились. Так, в
вообще должны присутствовать, конечно. Это в любом месте. Какие неудобства только... это создает для вас? Ну, во-первых, люди ожидают, на остановке стоят. Человек может покурить. Его же могут за это штрафовать. Ну, думаю, что надо вообще, урны нужны по городу вообще. Тем более на остановках всегда скопление большое людей. Покажут автобус, дети стоят, взрослые мусор кидают. И поэтому, чтобы для чистоты города нужны урны, ну, обязательно нужны. Ну, нехорошо, если будешь идти по улице, нет урны. У тебя в руке мусор, даже выкинуть некуда. И в руках нести тоже как-то неудобно. Кроме этого, на многих остановках города, которые являются местом массового скопления людей, не предусмотрены урны, что в некоторых случаях приводит к тому, что люди выбрасывают мусор прямо на улицу. Дожидаясь автобуса и съев очередную шоколадку, каждый человек захочет избавиться от надоедливого фантика. Но, как мы можем видеть, не везде это удается сделать. В городском отделе ЖКХ сообщили, что работа по установке урн ведется. На сегодняшний день данная работа ведется на проспектах Евразия и Достык, а также на площадях города. Кроме этого, ведутся работы по замене пластиковых урн, которые оказались непрактичными в использовании. В настоящее время по проспекту Евразия, а также по проспекту Достык уже установлены 75 урн и скамеек. Это называется парковые, а также на новой площади установлены 60 урн и скамеек. Это из эко-камня, а также на центральных площадях это площадь Абая, площадь Сарымдатова, а также бассейн Жайық-Самалы устанавливаются скамейки, урны, рыба-сетр. Как отмечают специалисты отдела ЖКХ, работа в данном направлении продолжится и планируется установить в текущем году более 200 урн. Сергей Уланов, Айбулат Джигапар, Александр Грабарев, ТДК-42. В Западно-Казахстанской области создадут самую крупную откормочную площадку. Ее мощность будет составлять до 30 тысяч голов единовременного содержания и откорма мелкорогатого скота. С последующим забоем на предприятии «Батыс Марк Ламп» и экспортом в КНР. Предполагаемый объем инвестиций составит 47 миллионов долларов. Проект планируется реализовать до конца 2018 года. В настоящее время такой мощности откормочной площадки не существует в Казахстане. Второй фазой проекта станет завоз маточного поголовья для обеспечения стабильных поставок на экспорт. Также планируется заводить овец романовской породы для разведения. Мы недавно были в Китае, согласовали этот проект и подписали меморандум о сотрудничестве. Где именно будет построена откормочная площадка, мы пока не решили. Но это будет либо Акжаикский район, либо Жангалинский, а может быть Касталовский. В Акжаикском районе на территории автозаправочной станции произошел пожар. Загорелся автомобиль марки «Газель». Происшествие случилось 20 сентября около 6 часов вечера. Существовала угроза перехода пламени на заправку. Но на место ЧС в течение 6-7 минут прибыли пожарные, которые ликвидировали угрозу. В тушении возгорания было задействовано 3 единицы техники и порядка 12 человек личного состава. «Газель» сгорела практически полностью. По данному факту проводится расследование. Причины и ущерб устанавливаются. Силами подразделений противопожарной службы удалось пожар ликвидировать. Благодаря оперативным действиям они позволили распространиться пожару на саму автозаправочную станцию. На самой автозаправочной станции пожара не было, горела только автомашина «Газель». Процесс перехода казахского алфавита на латиницу продолжается. В используемом сейчас казахском алфавите на кириллице 42 буквы. Поэтому предложенный рабочей комиссией вариант на латинице предлагает существенно сократить число букв. Однако стоит напомнить, что некоторые специалисты остались недовольными вариантом нового алфавита. Например, по словам филологов, латинский алфавит не соответствует законам о языке. А в интернете над некоторыми словами уже начали даже подшучивать. Пробный вариант нового алфавита уже был представлен в парламенте республики. Его внедрение обсуждается и специалистами, и простыми гражданами по всей стране. Мнения, конечно, разделились. Большинство поддерживают инициативу главы государства, но говорят, что проект нужно доработать. Новый алфавит пока еще не полностью разработан, и поэтому не передают все особенности нашего языка. Отсюда и возникают споры среди ученых. Мы, конечно, перейдем на латиницу, но сейчас главная проблема, как мы это сделаем, что мы выиграем. Самое главное для нас сейчас – обрести наши звуки. Такой возможности нам еще не предоставлялось. Филологи, в свою очередь, говорят, что возвращение латиницы вернет национальный колорит и произношение казахских звуков. Именно поэтому переход даст возможность вернуть забытые казахские звуки. Ученые также планируют разработать два правила на один алфавит.
Написание звуков, которые используются в казахских словах, на латинице сейчас бурно обсуждается среди филологов. Хочу сказать, что латинский алфавит мы должны использовать выигрышно для нашего языка и, конечно, следуя всем правилам. Активное участие в разработке нового латинского алфавита принимают местные филологи, а внести свое предложение может каждый. Олег Великий, Мирбулат Жигапаров, Александр Грабарев, телеканал ТДК-42. Уральский футбольный клуб «Ак-Жайка» обыграл «Атырау» и одержал третью подряд победу в казахстанской премьер-лиге. Единственный гол был забит во втором тайме. Набрав 29 очков, уральцы сравнялись с «Кайсаром», который находится на 7-й строчке в таблице. Футболисты «Ак-Жайка» одержали победу над «Атырау» в домашнем матче 30-го тура казахстанской премьер-лиги. Игра прошла 20 сентября на стадионе имени Петра Таяна и завершила со счетом 1-0. Автором единственного гола на 77-й минуте стал нападающий «Ак-Жайка» Юрий Перцух. В первом тайме было очень тяжело, еще погодные условия немножко как бы наложили свой отпечаток. Но тем не менее я могу сказать, да, отдельное спасибо нашим болельщикам, которые во втором тайме погнали нашу команду за результатом, и мы его добились. Для «Ак-Жайка» эта победа стала третьей подряд и 7-й в казахстанской премьер-лиге. Набрав 29 очков, уральцы сравнялись с «Кайсаром», который находится на 7-й строчке в таблице. Для «Атырау» это поражение стало 13-м в КПЛ. Игра была равная. Временами мы владели территорией инициативы, временами соперник. В общем-то, это была ничейная игра. До ошибки совершили мы. Сложный матч как для них, так и для нас. «Нефтяники» не могут победить с 29 июля. Серия составляет уже 6 матчей, 2 ничьи и 4 поражения. С 26 очками «Атырау» идет на предпоследнем 11-м месте. Сергей Уланов, Айбулат Джигапар, Александр Грабарев, ТДК-42. Это были все новости к этому часу. Спасибо за внимание. До встречи в следующих выпусках.